Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haman жүрсің бе балам? Pay. Bah. Ай Алтайдың ағиығымен әрең қабырғаның мұзбалағының қанарласқан ашу қатты бабы қиын қанды көз қыранның өз екенсің ау. Бабың келіссе сенен аң құтылмас. Өткен қыста қанжығаңыз қанды болды мақсақал? 81 түлкі 4 қасқыр жамар емес. Бәсе. Ендеше мен осы қыранның құрметін арнап, аңшының әнін тартып берейін. Көлім көз оймаға ауыз бір сұлу дей тағдай алсаң тауып ей айдын көлдің қоңыр қазай бір қызық ит жүгіртіп аң аулас ой мінген ат шабуылмен ей тан ауласай Eşikten işi kızıl orman tükov Kulpurtup jel sabaumen ey sabalasay Argılı tursa taza Sıldırı qağıp kerili Bir silkini bağdırdır qağıp Öktірдей жылқыдағы жарават дей жылқышы ертең ей келсе алып Сол күні удуменен шықсаған ғой әншімен домбырашай ай болса жандай Кешке дейін түлкі қағып бөлісіп байлап алсақ ей қанжығаға Сол күні күн кешкіріп қайтса келгау менген шабуыл мен батса терге Байланып қызыл түлкі қанжыға қоу күн батай жетіп келсек ай деген жерге Самаурын шайнекпенен тұрсақ айнып отырсау бір бұраң бел ай көзі жайнап Сол күні қыз әкесі ау үйде жоқ боп отырсақ сұлу менен ай күліп ойнап Сол қыздың бір жеңгесі қастау келсеу шешесі желек белеу жастау келсе Бір жігіт кездікпенен түлкі сойып, әзілді қалжың сөзін ей бастай берсе, Сол жігіт бастай берсе, әзіл сөзін айырмай мырзу тұрсай, ай екау көзін, Қиыннан қиыстырып сылтау таппа Қыз отырса үстің тезім
аға бауыр ағайын туысқандар. Әсілі той біздік еді. Жөнін қуғанда тойдың тамашасын алдымен өзіміз бастап, ауылдың алтауызын айтсақ керек еді. Бірақ осы кәдемізді ұмытқандай болып, құтты қадам қонақтарымызды әурелеп алдық бекенбіз деймін. Бұл білместігімізді ғафу ете көріңіздер. Ендеше, ғазиз меймандар құрметін арнап, ауылымыздың бой жеткендері аққу биін билеп бермек. Көк шөпті жолды
Бұл той біздің әкеміздің үлкен ағасы Нұрданбай қажының қыз ұзату тойы болады. Мен саған сондағы көрген білгендерімді айтып берейін. Зерікпеген шығарсың. Жоқ, апай, айта беріңізші. Болады онда. Мақпал деген әпекеміз сындарлы да дегдар жан еді ғой. Еркем-ау, күндіз-түні сіңісіп мұңая бергеніңді қой. Қойшы енді қалқа. Жалғыз сен емес, бәрімізде жарты жұртқа жаралған қыз болып. Әке табалдырығынан осылай аттап шыққанбыз, еркем. Жылай бермеш. Қойшы енді, ақылың бар еді ғой. Ел-жұртым сені ойласам, көзімнің жасы тамшыны. Еркем-ау, қойшы енді, кісінің көңілін босатпай. Әубәкірұлы Қайырбек, Нұрданбай қызы Мақпалды әміріңізге алдыңыз ба? Алдым. Қарағым, Нұрданбай қызы Мақпал, Әубәкірұлы Қайырбектің әмірін өтуге риза болдыңыз ба? A'udzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Malik yevmidin. Ve iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina's sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim velezzâlîn. Kuvagerler. Kuva durmuz, kuva durupke jüre durmuz. Tangda, halında akvalını vere durmuz. Him жасатаудың шаңырағы биік, іргесі бүтін, босағасы берік болып, түтіні түзу шабергей. Қосақтарың мен қоса қартайыңдар қарақтарым. Аллах. Еңесіме құлақ сал, қарындасым жар-жар, қолын пайдай біліскен бауырласым жар-жар. Оның мирасы қыз ұзату жар-жар, бет алдынан бір ала жарылқасын жар-жар. Шымылдықты серпей сал, күзін апам әй-ау, апатасын қызына, десін апам әй-ау. Таймаса да баласын, іштен шыққан әй-ау, құс тұрнына қондырдым, десін апам әй-ау. Мақпал апам ұқсайсың, ұядағы жар-жар, жұмыртқасы қыранның қиядағы жар-жар. Барған елің артада, орын болсын жар-жар.
бақыты сіз алғанның жары жар. Тегін тапса тегін бер деген екен жары жар. Болмай мұнда бақыты сіз алғанның жары жар. Қошаман тұр босағамай, жыламай қайтып шыдаймай, жарылар болдым қусаданай. Жылқы ішінде ақтабанай, бәйгеге қосып мақтағанай, шешекем сенің қолыңдай, маңдайымдан ешкім қақпағанай. Сырып едім мәкелемай, еркелеуші едім мәкелемай. Енді мен жүрім кімдердай, өзімдей көріп көгелемай. Бәйгеде жүйрік зырлағанай, мүкәмәл үйге жинағанай. Алпыс басты бағырдамау, торғайдай басым сыймағанай. Құр жайдым-ай, көк жайлауға мал жайдым-ай, айналайын ел жұртым-ай, батаңызға қол жайдым-ай. Жол жорабико, айтайын ыстап жырымды бико, Құдайым сүйіп қосқан соң бико, жарасып жақсы тұрыңдар бико. Құдайым сүйіп қосқан соң бико, жарасып жақсы тұрыңдар бико. Іші бауырым елжіреп, езіліп бара жатқандай күйге түскенімді қараңызшы. Әсілі, махаббат, жар сүю, үйлену деген адам өміріндегі ең қуанышты іс болуға тиіс емес пе еді? Қазақтың қыз ұзатуы қуаныштан гөрі мұңға бейінбе қалай өзі? Бәле, жан сезімнің көкөйді тезер пернесін дәп басып сұрадың айналайын. Аңғарлы екенсің. Әрине, махаббат, жар сүю, үйлену деген адам өміріндегі аса игілікті де қуанышты екендігі хақ. Алайда олар объектив және субъектив себептерге байланысты. Адамның аса күрделі, қым-қуыт жан сезімін қозғайтын ерекше факторлар. Туып өскен ұясынан, аяулы ата-анасынан,
ауыл аймағынан, аға бауыр жанашы жақындарынан тірідей айырылып, өзіне жат жұртқа, бөгде бір үйге барып бауыр басу, өте-мөте қызғалдақтай қысқа қыз балалық ғұмырмен мәңгі бақи қоштасу деген білген кісіге тек қазақ әйелдерінің ғана емес, күллі әйел затының басында болатын жан жүйені қайтқан қаздай сыңсытатын ауыр мұң. Мұң болғанда аса бір нәзік те тәтті мұң. Ал енді той туралы айтар болсақ, той әлі тарқаған жоқ қой. Тойдың шарықтау шегі жігіт жақтың ауылында болады әлі. Апай, сіз маған барған сайын бәрін білетін ғұламадай көрініп барасыз. Бәрін білу қайда. Білместігіңді неғұрлым білген сайын терең түсінеді екенсің. Бізге қарағанда сендердің оқу, үйрену шарт жағдайларың әлде қайда жақсы. Болашақтарың жарқын, шырағым. Үмітті сендерден, жастардан күтеміз.